жаңа қорған ауданының тұрғындары, бүгінгі жаңа көпірдің ашылу рәсіміне арнайы ат басын бұрған облыс әкімі Нұрғисаев мырзаны бастаған қадірлі қонақтарды микрофонға шақырамыз. Құрметті жерлестер, қадірменді жаңа қорғандықтар, мына бүгінгі үлкен қуаныштарыңыз екі ауылдың ортасын біріктіріп отқан, дария арқылы өтіп отқан қалқымалы көпірлеріңіз құтты болсын. Бір жағынан алғанда енді жай ғана көпір ғой, қалқымалы. Ол енді 10 жыл ма 15 жыл ма ғана жарайды. Бірақ енді бұның маңызы үлкен. Халықтың арасында қарым-қатынас аудан орталығымен, екіншіден осы бетпейде өсіп жатқан өнімдер барлықтарын орталыққа апару қарым-қатынас қой, қанша дегенмен де. Қиындығы болды, бірақ енді түбінде көпірді үлкен құрылыс қылып, кәдімгідей үлкен көпір қылып салуымыз керек. Ондай жұмысты бастадық. Қазір проектісі жасалып жатыр. Ең бірінші енді Қызылорда қаласында көпірді жөндеу бастадық. Дарияның үстінен, өйткені Қызылорда қаласының жанындағы гидроузел, ол соғыс жылдарынан кейін салынған дүние. Облысымыздың 80% беретін диқаншыларға су аппаратын, су бөліп беретін үлкен гидроқұрылыс. Ол тозып бара жатыр, оның үстінен машина жүруі мүмкін емес болып бара жатыр. Сондықтан да экономикамызға үлкен қиындығы, қасіреті тиіп, авария болып тиіп кетпесін деп, сол бірінші көпірді біз Қызылорда қаласынан бастап отырмыз. Екінші көпір, одан кейін ары қарата жобамызда осы көпір, одан кейін барып тереңіз өткізу жағдайында осы екі көпір салынып бітуі керек. Қазірше енді қазіргі кезде нарық экономикасында жекешелендіру өткеннен кейін, меншік иесі пайда болғаннан кейін, біз мына сушыларға, мына көпір иелеріне, егер келесі жолдары осыған енді көпірдің үстіне авария болып, жаңағы су патшасы айтып кеткендей, үйлерде енді бірде бір машина суға құлап, басқа болып кететін болса, Қазақстанның заңы бойынша қазір осы көпірді ұстап отырған ұжым жауап беру керек. Өйткені біреудің меншік дүниесі кетті. Сондықтан да соның басын алу үшін, оны болдырмау үшін қазіргі кезде осы қалқымалы көпірді сатып алып, міне іске қосып отырмыз. Әрине көп іздедік, жаңағы Семейден де, Россиядан да, бірақ іздегеніміз осы түбімізде табылып, Байқоңыр қаласында өзінің бір резервінде тұрған дүние болып шықты. Оны сатып алып, әкеліп, құрастырып, игілікке беріп отырмыз. Бұл енді шара бір 10-15 жылдың ішінде тұрып отырады, бірақ енді түбінде үлкен көпір салып беруіміз керек. Бұны мен әдейі бүгін ашық айтып отырмын, өйткені мына өзге ауылдық округіндегі халық ары қарата үйін салып, өнімдерін өсіріп, ары қарата сол жерде мына күніміз қалай болады, бола ма, болмай ма, орталықпен біздің қарым қатынас үзіліп қалмай ма, мына жерде қаңырап қалмай ма деген сұрақ болмау керек. Үй салыңыздар, өндіріс қойыңыздар, күріш өсіріңіздер, мақта өсіріңіздер, әйтеуір өнім өсулеріңізге толық қолдарыңыздан келгенше мүмкіндіктеріңізді пайдаланып жұмыс істеңіздер, балаларды оқытыңыздар. Көпір болады, бір күн екі күн арасында енді мына мұз тартылғанда не мұз көшкенде болмаса, қалған кезінде әр кезде ұстап тұруға біз енді бюджеттен де мемлекеттік мекеме ретінде оған әлі көмегімізді беріп тұрамыз. Жалпы алған кезде экономикамызда, облыс экономикасында, аудан экономикасында біраз ілгерілеулер бар, сіздер білесіздер. Қазіргі кезде енді үлкен сол мұнай газ шаруашылығын пайдаланудағы үлкен істер атқарылып жатыр. Бүгін келген мақсатым ауданға бұл енді мына көпірді тамашалау емес, енді көпірді беріп жатырмыз. Халық жиналып көргеннен кейін аттың басын беріп ұрып келіп көріп кетіп отырмын. Келген шаруам қазір Шалқияға бару. Шалқияны қайтадан іске қосып жатырмыз. Жаңа технология бойынша бүгін сол қазір мамандарымызды алдық, эксперттерімізді алдық. Қазір киімімізді киіп, Шалқияның астына жерге түсеміз.
сол жердің астында жаңа технология бойынша мырышты қышқылмен жуып тазалап, одан кейін барып оны өнім ретінде сыртқа шығару бойынша эксперименттік бүгін үлкен тәжірибенің жүруін көреміз. Сол тәжірибе өзін ақтаса, демек оны өнеркәсіптік жолмен іске қосып, кейін соңы 20 мың тоннаға дейін сол мырышпен қорғасын шығаратын үлкен өндіріс орнын іске қосамыз. Ол үшін қазір бұған қарап тұрғаным ақпарат құралдарынан біліп атқан шығарсыздар, келесі жылы күзге Қызылорда маңына біз газымызды алып келеміз және сол газдан шыққан электр энергиясын алып келеміз. Демек бүгін Қызылорда келесі жылдан бастап бізде газды артық болады, электр жүйесімен келетін светті артық болады, демек ол арзандау болады. Оны біз басқаларға сатуымыз керек және соған байланысты біз үлкен-үлкен өндірістерді қоюымыз қажет. Сондықтан да бүгінгі алға қойған мақсатым сол бірінші мырыш пен қорғасын өнеркәсібін жаңа технологиямен қышқылмен жуып шығарып электролизді металл алу. Екіншісі мына қазинтеринвест деген компания бар, мына шиелде жұмыс істеп жатыр. Олар да осы технология бойынша алтын шығарып жатыр. Соны да бүгін сімірі деп тұсауын кесіп, бірінші алтынымызды шығарып мемлекеттің халықтың игілігіне береміз. Міне қысқаша осы. Көпір енді құтты болсын. Көпірмен енді ел жүру керек, тауар жүру керек, балалар қатынасу керек, құда жекжат болу керек, қарым қатынас болу керек. Бұл өмір жолы, сондықтан ұзағынан болсын. Барлықтарыңызға бақыт болсын. Әйтеуір ешкім мынау көпірден құлап кетпей, көпір үзіліп кетпей, ішінеге батып кетпей, әйтеуір қалай өтем, қалай болған деп ешкімнің ойында бір сары уайым болмау керек. Жыл бойы жұмыс істеу керек. Барлықтарыңызға тілейтінім абыройлы болайық, берекелі болайық, отбасыларыңыз аман болсын, бала шағаларымыз ойларыңыздан шығып үлкен азамат болсын, төңіректеріңіз түгел болсын, ырысымыз берекелі болсын. Құтты болсын. Құттықтау сөз әрі марапаттау рәсіміне қызу үшін аудан әкімі Нәжімеди Түркменұлы Мұсабаев мырзаға сөз береміз. Қадірлі ағайын, бүгінгі енді көпірдің маңызын жаңағы біздің ауданның өнерпаздары театрландырған көріністе бәрін айтты. Сондықтан мен уақыт алғым жоқ. Осы көпірге үлес қосқан біраз азаматтарға ауданның алғыс хатын беріп рұқсат етіңіздер. Айдарбеков Дәрібай. Сыздықов Әбілпатта. Қалжанып Баяндек. Сейдахметов Серік. Ау, шаруашылығының бас инженері. Бекмұхамбетов Шарипулла. Әбілпаттаев Сержан. Осы саланың мамандары, осы көпірді тұрғызған жігіттер міне. Енді мен уақыт алмас үшін айтпай жатырмын, бәріңізге таныс. Көпірді салған аудандық су шаруашылығы мекемесі, соның жанындағы серіктестік бірлесіп, біреуі подрядчик, біреуі заказчик болып жұмыс істеді. Облыс әкімі берген 3 миллион теңгенің көлемінде тасуы бар, ремонты бар. Соның жағдайыменен көпір келіп тұр. Марапатталып жатқан сол мекеменің мамандары. Бекмұхамбетов Шарипулла. Ал енді құрметті қонақтар, мынау көпірдің ашылу салтанатына ақсақалдық бата беру үшін Дәуімен қажыға микрофон ұсынамыз. Әумин. Бисмиллахиррахманиррахим. Я парвардигар еген. Ел жұртымыз аман болсын, тыныштық заман болсын. Мына жаңа салынып отқан көпір таудан халық үшін, оның игілігі үшін қызмет етсін. Әумин.
Әлемді құрметті қонақтарымыз, жаңа көпірдің лентасын қият салтанатты түрде. Және бүгін осы көпірмен алғаш рет өтуге өздерінің бүгінгі ерекше күнінде жүректері ұрысып отан күткен шыбайларды ақ жол деп өз көпірден өткізбек ішіміз. Сонымен шахиттар өтілді. Және Ергесбектер әулетінде үлкен той, ұлдары Бақытжан мен Ләйла және Айдархан мен Айнұр міне қол ұстасып бүгінгі үлкен той алдында